Германия полициясы ланкестік ұйымдарды қаржыландырған 3 адамды қамауға алды. Күдіктілер Ульм қаласында ұсталған. 20 мен 25 жас аралығындағы 3 азамат қаржы жинап, соны Ирак пен Леванттағы ланкестік топтың мүшелеріне жіберіп отырған. Олардың екеуі Түркия азаматы да, үшіншісі Германия тұрғыны. Тергеушілердің мәліметі бойынша күдіктілердің үшеуі де кейін ланкестік топқа қосылуды жоспарлапты.